Теріскеде дәстүрлі күй құдіреті байқауы өтті. Биылғы байқау күйші Сүгір Әлиұлының 135 жылдығына арналды. Шараның ашылу салтанатында 135 домбырашыдан тұратын оркестр Бозінген күйін шертті. Бұл шараға қатысқаным өте қуаныштымын. Бүгінгі осы конкурсқа келген әр Шымкенттің әр облысынан, әр ауданнан келген үміткерлер өзінің дайындықтарын көрсетіп, Сүгір бабамыздың жаңағы күйлерінен үлкен концерт беріп жатыр. Бұл өте қуантарлық жағдай. Байқау екі кезең бойынша өтті. Бірінші бөлімде қатысушылар Сүгір Әлиұлының күйін, екінші кезекте кез келген теріскейлік күйшінің туындысын орындауы тиіс. Түркістандық Ерасыл Қаумбаев үшін сайыс шарттар қиындық туғызбапты. Себебі ол Сүгірдің күйлерімен сусындап өскен. Әр байқаудың өзіндік орны бөлек қой, әртүрлі ерекше болады. Ал бұл байқаудың өзі орны бөлек, бір төбе, бір биік. Атап айтсақ, өткен Қаратау өңірінің, былайша айтқанда, Қаратау өңірлік күйшілік мектебінің негізін қалаушыларының бірі Сүгір Әлиұлы бабамыз. Ол кісінің 135 жылдығына арналған күй кешіне қатысу бізге де бұйырды. Бұл енді Қаратау өңірлік күйшілік мектебі жанымызға жақын, қанымызға біте қайнасқан. Байқау қорытындысына сәйкес жүлделі үшінші орын Шымкенттік Ару Маккамбаева мен Төлеби ауданынан жолдас Ерланға Маржан Дәрібаеваға бұйырса, екінші орынға Бақберді Қадубек ие болды. Бірінші орынға Түркістан қаласынан Ерасыл Қаумбаев пен созақтық Мақсат Жүзбаевтар лайық деп танылды. Ал байқаудың бас жүлдесін Шымкенттік Қайырбек Қалиев жеңіп алды. Қазіргі таңда осы кісінің атындағы оркестрде жұмыс жасаймын, шүкір. Сол колледж бітіріп, қазір енді жоғары маман оқуын да бітірдім. Қазір сол филармония қабырғасында Сүгір атындағы оркестрде жұмыс жасаймын. Бүгінгі міне алып отырған жүлдеме өте қуаныштымын. Созақты күйшілер байқау жыл сайын өтіп келеді. Келесі жылы теріскейлік күйші Төлеген Момбековтың туғанына 100 жыл толады. Аудан халқы Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің мамандарына 2018 жылы күй құдіреті байқауын республикалық дәрежеге көтеріп, созақта өткізуді ұсынып отыр. Ал министрліктегілер ұсынысты қолдайтынын жеткізді. Лаура Сарман, Нұрлан Бексаидов, Асылбек Махалбаев, Нарньюз, Созақ ауданынан.